궁궐 다툼 상가라가 사이드림 즉하는 아슬라우드림 즉강구루 갈드림 지디기는 울고 뿜마라 문다 투광 그르그스바르 흔드 불광 그타이바르 쥐투바르 타르사바르 준주르 근유간차바르 아라튼 일리 줄드바르 아야튼 일리 굴드바르 오르수바르 님미스 오히려 톤주루 두대기사르 균치글스튼 엘리넨 자판는 엘리겔립틀 은드스탄는 엘리넨 그토이토이융그룹틀 에렌예문다 제끄라 아이카세중 웃구나 대우손도잔나게 지극나무 살그라 두그틀 살그라 우스바바 먹드림 오투루 간든 바르세 죽그틀 살그라 대오 손도 잘 사는 문노 손도 잔다는 일라랄라 빠르하네 가고 손도 가라상 아탕는 거를 듣니에 을빌빌빌빌 일지일간 우아가 가르자세 불지리디 탱지일간 우아가 간다이 왈반치가 탭 김이세 먹터지가 탭 하나김이 길이 탭 남은 살을 빌이 탭 타고 손도 잔아가 문노 손도 수라상 타인들이 그룹 아약차게 그룹 오성일인들이든 바르세 가라잘도 브론추 아들끝은 누가는 그타이강 아이템 바르트 알반툴루게 아이템 에미게인 살았들 아상거루드니에 문노선도 자나가 비스주루가 간든 이리문다 길딩일 일바스카르간 자나가 이리문다 길딩일 이위기스비리기 가나문다 길딩일 길구에 살간 타밀링 기칠레든 가넬링 가르가 살간 타밀링 가라가 타이가 간단 나무스카트 광가넬링 이린 투광 공으로와이 일진 바른 지근딥 하이카솔주 긁은딥 니리바르반드 탄다딥 에테레게메 참내딥 문노손도 자나가 수로토곳 마르잔타스 만주룩튼 예스가라 하이장룸에넨 군장중 가라잘도 보론추 칼킹문다 투라생 아탕그루드니에 칼파스카르간 간다레 잘풍문다 투라생 이리기스 이린딘 이리문다 투라생 일바스카르간 자나가 비이문다 투라생 길길게메 길길래 발반탄다 베리길래 대우손도 들어간다 할로케닝 왕으로 와이 한다 투루 개와이탓 개와이탄다 외가이탓 아상거리드니에 개체군유 탕한다 툭툭타만 투구와이 타고손도 야트마라 가까진는 샤른만 타고손도 길리래 나무살릇 베림딥 와이당가와스 길리래 치카낙타 이라그스 그중맨행 거리둥을 문노손도 자나가 가르마베미스르그틈 가라타스 뉴스튜네 타크르차압 물그틈 그든대자는 알드딥 문노맨행 가라 상 극순 수와의 알드딥 아들끝은 가라상 무릎탄 발반 일찍사 무릎와발읍 지가라단 가르마스카는 몸은다이 가라지르게 트가라단 이리문다 측글라 하이까는 능글라 아들끝은 노일로솜 일탱기슨 보이도솜 오쇼겔데 자나가 알트바트만반지세 토이보이 들어간 이때겐 알트미살트이비를 소유 코이보이 들어간 이때겐 예치바트만반지세 토이보이 들어간 이때겐 지트미살트이비를 소유 코이보이 들어간 이때겐 문호선도 자나가 아상글드니에 예티질드유와슴 테리즈땅간 예리졸로이 짓비샤프티비르 소유 한짓땅간 예리졸로이 이리인수 예리수 딜레기 탱우수 하일라나인 예리졸로이 으중바릇 길베생 우수레기 무릎탄 남은살릇 베리베생 그르그릇두 그르비스 투우세미 지글사 가일무노선동 예링딘 한낭에미 노래비스 간지레미 바라비스 엘갱에미 머문다이 남은승에미 베딕탭 간지탭 사라비스 대우선도 들어간다 문나이게은 구르간다 오소글등 예리졸로이 무구치급 바라다남 투르관의 갱가라다남 문노선도 바람댑 바라이간 특가람댑 여청에 내잖아 음으로 선다잖아 공으로 와이 단기부급 이미 발방가 바르근댑 가고 선동일 조로이 무루투나 가라상 으쭈쭈 측간 찰칸다에 아이고나긴 가라상 문노손도 갈칸다에 아르카승다 가라차 토라이 그래든 잘른다이 하르튼다가 차스파가 하이가라튼 작은다이 두와 타스 망굴단 투르투스균 망굴단 바스카 타스 망굴단 바스타스칸는 망굴단 기치총기 민디 두간 문노손도 초굴간 지리기 살간 우추간 토굴자스카 바르간다 이젠 간든 유준에 하레게티 우굴간 문노손도 초굴간
no son dan e sing am certain I go to back there tago son do dak there all the tenir rosha e vi kis mushtu sal the tenir rosha on tur chaska var ganda e sing an altan tak un mo gondo yallan de un mo gondo mushtu tago son do sallan de I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to
내래래 대우 손동을 놓음 자결럽 줄이게 내 개민 가라는 아전래래 사벌럽 줄이게 내 개민 이렇게 내 세면둥둥 하이가랑 그 지리기길 이리 몸을 그르기길 대우 손도 타른답 아쟁아르 살릅터 아타르 줄왈릅터 안나나르 바르간다 다고 손도 단나가 언제 디댕 울라타이 도도 낙감 불라파이 이라파이가 바르대래 하이라나이 낙파임 생한다이 승발방가 바렛나무 살간가 디우손동가 바깽 아이뜩깨빙가간다 안나트룩게 와이탑 하이라나인 나바케 바르디생이스바라인 제두근님비렐림 아잘제티뜸비세 카르마스탕을룩가라인 나무수춤모문다이 일노손도자라인 하이라나인 나바케 책대생이스지가인 아이탕갭딩우가인 꼴망에세조로이두 도도잉릉끄트루 카라제르게지가인 장가와슨뜨가인 디보션도 갈가네 라즈월바바 갱바틀거진 살가네 하야르투왕고 소이든 선질르 다구바르 타보션도고 소이든 르칠르 다구바르 선답거진 살가네 아창거르 굴룸놈 에 타보션도 베레긴구이령거능 몸은다이 그릇붕경에미 토달릭 세능마랑 간늪볼렐렉 비르툰님도 잔나가 할튼가수 왈릅승 하야와이 슈이시데르디 타보션도 살릅승 이튼갈릅 욕자식 타보션도 베레게 가르마간 낭겔 졸로이 문노션도 베레게 그릇토이글릇 바이바 한눈맨 인자나가
жерге жапсаң эгерде чындап жаның учпайбы койгун эме койгун деп болгун балам болгун деп ыраазымын өзүңө. 30 жашка барганда анык балбан жер болор, 40 жашына барганда кыйшайбаган жер болор. Ыраазымын балам деп ыраазы болдум саган деп андан ары барганда акең атаны жүрүп алганда андан ары барганда атаң өрүү дүнүйө чоңалайды жер деген чоюнат муну жеңбеген кичалайды жер деген так ошондо береги жердин үстү бул эмес жердин асты жеңбеген актоо менен көктөгө жеке кирип баргандер азап менен мүшкүлдү так ошондо салгандер таңгисунду тоң кийген чалгыжуксундун атынген тогузулдун кенжеси элемандын эркеси так ошондо жанагы эртештикке бар деле сен кандайсың балбанга барып намыс салганга деп ошондо калганда атаң өрүү дүнүйө элемандын эти түк аттан түшүп жүгүрүп жаны калбай бүгүлүп айланайын абаке бар десеңиз барайын ушул эки жолойго кыйын мүшкүл чоң демек асыңмаба салайын деп ошондо турганда эрең ошой кеп айтат айланайын кулунум сенин жер астыңа түшкөнүң жети жылга толуптур жер үстүнө чыкканың жети күн араң болуптур жети жанынан айрылып жалгыз жанга кайрылып так ошондо береги жети жанды чал куйрук жалгыз гана жаны да калыптыр жердин асты караңгы башыңа гана жабыр да салыптыр барымыз балам сенин барган жериңе азам улуу дегендин бир мыскал эти миңдилде так ошондо береги коюңуз балам коюңуз таң ошондо береги азыркысын эр жолой жолуу каткан жолойду оңой экен деп олжобо так ошондо береги алты каман этине бир жегенде тойбогон алтымыш алты бир союп так ошондо койбогон канжыттанган жолоюң муну ошондо жанагы этиңиз турса көк жашык кармап эмиң албайбы эки күндөн ашканда эледе көп асканда так ошондо жанагы торой бутуң чалбайбы торойтуп жерге салбайбы муну ошондо береги о колун ороп чалбайбы муну ошондо береги колдон улуу балбандын колун жулуп албайбы аны менен комутуң ишиңде балам калбайбы арбаны кемиң айтылбай так ошондо береги көз алдыңа көп мүшкүл так ошондо тартылбай балам мындай калар деп муну ошондо жанагы айтып кепчи салыптыр муну ошондо ыраазы болуу бабаңыз аттанып бирекиштер бирекиштер кол чапкаңыздар рахмат дөөлөт орто муун кичүү муундагы манасчыларыбыз бар азыр ушу кичүү муундагы манасчыларыбыз бар азиз бимырза уулуна бирекиштер бирекиштер кезек берели азиз бимырза бирекиштер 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 ошол жерден кое берсеңиз колуңузду убактысы 20 мүнөт мырскелди даяр турсак өтө мырскелди наркыңыздын деле отурат да чийип койгон жийим жок кара кыранын белинде алам журтум бараса ала тоо беш элинде ар кызыкты көрүшүп көрүп көңүл бөлүшүп айрымдары бул жерден кордугун көрүп кытайдына катыны кандын катыгын берип койгон кыргыздына зордугун көргөн жандар бар зомбуну жеген кандар бар арбытып сөздү кошпой нарбага түрүп ай көлшерге көтөйдүн кызыгаш эмиң ошондон гана кабар козгойюн кече буту тийген жерлери бутатын бою жарбонуп булгушуп жаткан эрлерге бул дүнүйө тарбонуп так ошондо карачы кериней сурунай тартынып кереметиң артынып
Bakanga joluk bulgan bara, bakırıp sürek bulgan bara, tereke joluk bulgan bara, sürek bulgan bara, Kıtay'dan çıkkan jonlayda, arbağı türü yurtumda, oşol günden uşu günü, koldop jürgen koşoy bara, tağoşondo karaça, karamba koşoya vaken jığım gelim jolayda, anda mere aldeleng andan ары кеп салсаң тағы ошондо карачың арыгынды кызык тыгыр кыз баштады эмиң алгыла багадам таштадың эгече көтөй эк тусу көтөрүлсө жалпылап тағы ошондо карача үстүн аст туу менен үзүктөй бол туу менен атаны окуй Udine alam jurt barısın Jaypap ket bu menen E görün gönde görünüp Görünbös jönnele Kök asgar today görünüp Emele kız baştaldı Tağ oşonday karnaçı Kök jaldardı Barası balvandık sınalıp Atakeng manas gögüzal şeri Karı büt koyun Emeles durudum Atakeng Kara taş taçın alıp Tağ oşonday varrasan Atakeng astın salla bergende Altın min şerde Ünlü var Arıtın salla bergende Atandan acıdar Sülmü var Tağ oşonday karaçı kayran Eng ramandın ırçul kayradan Jar çakıldı var Kıldap jaynap jatkan kalayak Emin atına kanaçı mindi şarpıldap Gerine surunay tarttınım Kerimetin arttırım O kayranın bereke Raman Maratay Ey kızıl tilin bülögün Haytışkandar güdögün Ey kızıl tilin kayrağan Kan aldında sayrağan Tağuşundu karaçı Çeçendigin dağı var En ötkür çeçen uşakken Tağuşundu karaçı Kayradan gevin saldemi Haylın ayağın kalayak Jarpınar kulak salgıla Devoşun bülöge Jarçakırgan ey karatay Ey camı jurtun barına Erenler mında çıksın dep jengenim öre alsın dep Emi jengilgen gana kuru kalsın dep Naizalaşıp top buzum Hepsizlerin okuçu Eptüleri top buzum En altmış naiza sındırgan En a kök bolottun kalkan Usu ceride mayışım Eğalı geldin aldında Yürek büler sayışım Kaleşem kızık salsın de Et ağoşun da karnaça Atakine canaya göz jargabak Karna dilin gayra Jarpı jurttum varına Emi sayıştın gına jayı Jayın sayradın Emi bayge jayın gep saysa Toğuz yüzden karramal Kızıl örküşler tüzün Üstü düğüne saydı de Tağ oşonda karnaçı Emele kızık baştaldı Batırlardın barısı Ortağa çıkıp gelginde Bireki durgan karnatay Kalı geldin ortosun Aslındağı mingene O ayday volgun saralla Tağ oşonda karnaçı Kamçı sanıp batırla Aken karası Sanga batırla İn yıldı El ortosun kesteme Tağırsındı kıraça Bay geceyin ukkanda Ey cürek duvar batır varsa Oşandı kana var tezden Sol cağına kırasa Ey Kıtay mangulu varsa Kapırlardın camısı Yaşantan hangi medikon kırışıp ızı çuğ düşüp kalıştı Kim çıkartmaysa sayışka de boşun tüm varısı Kıtay'dan gelgen bireye Tavuşunlu bilesin kapırlardın kandarı Taş götürgün candarı taş sıyıngan kapırdın Tazalardın varısı Emin eskırağına baş tapkarısın Ağları düştü bir betke
оң жағына қараса, арыңғы мықтамаша, арты жағын қараса, тағы ұшынды қырачы. Бүйпөліктер тұрысқан, атаны қоқи ұдүйлі, ең әл алдына келгенде, арғачандан бір қачан, атан көк жарышқан, атаны қоқи ұдүйлі, тағы ұшынды көрдің бі, көрінгенде көрініп, көрінбесі жөнелі, сенің атан көк жасыр, көк асқар тозай көрініп, атаны қоқи ұдүйлі, ең әл арасын бастырып, атан жүреді заңқайып, мұндай таштайлы, әл алдына келгенде, қайсың ерің шығады деп таңғышымды қырачы. Емі батыр таңдап қалыштың романның ұры чуыны. О, қырғыздан шыққан асыны. Ең асылы қырғыз туғанға. Аруақтан жақын. Сол жағына қараса. Аруакенің қаңғыр. Арба құрған бұл қоңыр. Ал қарасын алқынтым. Таңғышымды қырачы. Атырылтым дұлқынтым. Атаны қоқи ұдүйіне. Сүз үстіне келгенде. Қалқып дұрғын кемеде. Ең елсайшыға келгенде. Таңғышымды қырачы. Ал қараның бұсынна. Бүгін башқа көрінде. Садақтағы жемеде. Атаны қоқи ұдүйіне. Қашқасы тұрды бөлінді. Таңғышымды қырачы. Шағылғандай сыным бар. Атаны қоқи ұдүйіне. Үстіне шындап мінгене. Қоңырбайдай тыңым бар. Береге тұрған ал қара. Құйындай ғана бүткен сыры бар. Атырылтып жүлқұнтық, қоңырбай шықты бұл жақтан, оң жағына қараса. Ең арбын қызықта машата қош, онда қарачы. Қырғыз қана қайда деп, бүйпілік деп тұрысты. Атаңдың бірі құдына қайсы білін айтая. Айталы, батыр таңдап жүріп тұр береге тұрған білесің. Қырғыздардың басшысың ертіткені жалағы. Ел амандың ерті өштік. Оң аға барым деп айтат. Еңіп мөрей аным бір. Тағы ұшынды қырачым. Тағылайын сердіштім. Өзі көкі жекеген өзің барып бір. Деп ұшындың қырағы. Ел амандың ертіштім. Бұға кемін салғанда. Қайраны баң ертіштім. Қайрылып тұрым деп айтат. Жер астынан шыққанға жеті күні балдылы қайран. Батырақе қайсы бірін айтайын. Жеті жүлдірдің біреге жердің түй желіп мінеш. Тағы ұшының түрінен бүгін күн қалаты оның беріне. Есен жеткен күнім бар. Қара жердің астынан шыққаныма бұл жерге. Емі жеті күн қара зорға балдылы. Менің қаным қалды бір ғашық, етім қалды көк жашым. Қарылуым жоқ бойымда, көпнесе тұрат ойымда. Деу үшінді қова кен, айтқан кеме бұл болды. Мұны тұштап кетті мен аңдын ары барғанда, тағы ұшымды көрдің бұл. Қайрым батыр көң жалшыр, жанағысын білесің жана мөрі, жеңіп мөрі алды ле. Береге тұрған қырғыздың, емі соғына қана қаван қалды ле. Ала қары көзі чолпандай, ай құлағы қалқандай. Қатағандың ері башай, ұшаңы келімге айтат. Намысқа бүткен жәнділің айлан айлава ке. Тағы ұшынды қырашын ерсі айшыға шығып берді ұшынды біреге. Қайран батыр көк жәншін, қатығандың ұшыған айтқан кебі бұрлып алды. Андан ауа кен тұрымге айтат. Қарғыма қозым бұра тұрға қылайын қанқорым. Шарчап тұрған құрағым менің 85-ті құрағым. Чаңқап тұрған вағым, тақатым кетіп бойымдан тағы ұшынды қырачы. Емі тайманып тұрған вағым қайсы білін айтайын. Анығын айтсам кевімден тағы ұшынды қырачы қағылайын қанқорым. Жүзін үш жөгіріштен ерелем, ат үстінде жоғылем тағы ұшынды қырачы. Мұрдарақ кезім болғанда, өрттен күйген жоғылем деп ұшынтып қырачы қатағандың қанқоша. Айтқан кеби бұл болды. Мұны көрі ауаңдың, ең алымадай болғын башында. Манасын алтымыштана бір келіп, бұл айтқаның анықты. Қағырлайын маваке, бұл айтқаның ақыл деп, айтқаның мақыл деп. Қайраны ваң зор, зор манас, тағы ұшынды қырачы. Қатағандың қош ойдым, айтқаның көндеме, тағы ұшынды қырачы. Арт жағына қыраса, қайраны ваң мұрастым, сұн сайын қып үшіп тұр, тағы ұшынды қырачы. Қабағына қары жаңасан кезелден екі болуы. Қам сұрансан жоқ дедім де өшін түп жанағы қатағандың қан қошой. Қабалан мұназ көк жалдың айтқанына көмбеді. Сөзің қайран артқан алып тұр. Тағы ұшынды қырачы береге тұрған мұназға. Қайрадан ғана кебін салып тұр.
Эми намаз намызга чындап чыдайын. Кагылайын бурнунам. Атымдын өзүн бурра тур. Эмин арманым айт уга тур. Эй гүлүгүн өзүн бурра тур. Гүлүздө манас тура тур. Эң астындагы мингенге арыгым макмыктап барып бери. Эң өзүм чындап минүүгө эң алмам бетим береги. Астындагы мингени ай сарала ээ булуудан. Магыз гүлүк мал экен куюндан биткен жаным бар. Эң мусул сарананын аберсең таң ошондой карачы. Каркыраным белинде чийейин мына сызыкты тетигиң алкынып турган коңурга. Эми көргөзүп гана коем кызыкты. Деп ушинтип кошой айткан кеби муну болду. Кошой мындай дегенде таг ушундай арачы. Ээ кайран батыр Манас эң арман бет сарала. Алып берсем алама таг ушундай карачы. Ээ намыс келер мага да батырлыгы билинип. Карыганда авамдын кайрат бутур сагада. Деп ушундай Манас ээ береги турган арман бет. Эң арман бетке бар эми эң арман бет жай мындай. Ээ кече кеңбежинден келгенде таг ушундай карачы. Майзага арман туу элден кайралабан бурла кайранабан арман бет таң ошондо билесиң качып келе белгенде эң астындагы мингени анык булдан кыл жерин таң ошондо карачы кыл жерин минип келдире береги турган алмаңа экинчи буудан сарала нагыз буудан сарала эң анын жайын бир айтып береги турган алмаңды ошол бууданын сурап булганда кайран батыр алмаңды кошой гана койдум айтып муңайганын себеби ээ тетиги турган бежинден арманың каалаганы калыстык издегениң акыйкат так ошондо карачы каалап келген эмес береги турган бежинден качып келген кезинде эчем деген билесиң абакең ашып келген кезинде ээ нагырымың кыргыздын акең таанып келген кезинде ээ биринчисин билесиң көчмөн элдин тугуму куралын бербейт башкага экинчисин билесиң ээ нагыз досу болсо да катынын бербейт кашкага үчүнчүсүн билесиң астындагы мингени көлүгуна буна көлүгуна бунуда бербей турган башкага атанын окуй бул үйүнө кайранабан алмаңдын ээ канөтүп турдуң ичинен атаңдын көрөгөн үйүнө так ошондо билесиң мана сурап турганда ээ бермеймин деп айта албай кайран алмаң көк жашы эми берендин гана көнүн кайтарбай арман бет бере турган болду эми ээ биреринден ой келип береги турган арманга так ошондо карачы кайрылып туруп келип айтат 85 абакем ээ куудай сакал эгинде секселип чыгып турабың атаңдын көрөгөн үйүнө кызыкты салган коңурга кыргыздан баатыр калбай калды деп так ошондо карачы карсы чыгып турабы кагылаянган Манас уруксат берсең өзүмө береги турган бежинден алып экенин коңурга ээ кызыкты мыктап сурайын сырын билген болго эң ушул жердин өзүнөн оңтурасайын балайын деп ошентир балакең так ошондой карачы ээ түбөктүү найза кол калып такатүүдүн боюнуна калакең турду жериде нагордонун боорунда так ошондой карачы арман бет мындай дегенде эзелден эки булобу береги турган кан кошой эң айтар кебиң оозда жок так ошондо билесиң коштоп чыгып турам деп кошой менен Алманбет ортого чыгып калаарда кайрылып туруп кан Манас анда турум келип айтат атаңдын көрөгүн үйүнө ээ кечеге астымдагы мингеним так ошондо карачы кайыптан бүткөн ак кула чаппай койбайын эп алдым нагыз чыккан берегиң аламан жарышпай кеге эми салбай эле койбайын эп алдым аргымагым ак куула астыга чыгып алы келсе эми албай эле койбайын эп алдым деп ушинтип Манас астындагы жанагы маңдайда турган алмаңдын аргымагың сарала ошону сурап тур деми так ошондо карачы кабыланып Манас сураса эң аттан түшүп секирип так ошондо карачы кайран баатыр Алманбет жылуусунан жылуулап береги турган Манаска ошондо сарала гана сунуп тур дем Алманбеттин сарала
қавлам мұнас бөк жәлшір атырылды бұлғын тұп аяламға бұлғын тұп оң жағынан қараса қавлам мұнас бөк жәлдім арт жағында қарашы ойнап жүрі біреге қолды қону қожасан қол бергені біреге қызыр ілес барысы қаптарынан шабынны атаны қоқи құдыйлы жолақ құйрын көк бөрі сол жағынан қабынны берегет бұрған мұнасты қолдып шығын кел атат қишық жерін мұнастым қырық тоғыстым барысы қолдып шығын кел атат он екі пілге қол берген берегет бұрған зор мұнас көрінгенде көрініп көрінбесе жөнеле берегет бұрған жұртыңа ел көк аспанғына болып бәрінеп қабылан мұнас бөк жәлшір түпектің айза қол қалыпта құшында қырач самудин айза қолында ең астын үстін шуыменен үзіктей болған туыменен мұнас бөк жәл беренде артынан қоштап қырық жүрі мұнас мұнас бақырып мұнас тамыран шақырып орлық отырдың ұзатып та құшында қырач ең орта жерін қыраса кең алам бұйылған ақ мұрал айза бұйғылған атаңның бірі қудыйна барбай оны қорқытқан кешпес оны толқытқан бір жағынан қыраса қара нұрым байланған алға арасын жайланған бір жағына қыраса сары аласын жайланған жалаң көк нұрынан байланған бірегей тұрған қан мұнас қан мұнас менен қан қоңыр ортаға шығып келді метап ошонду қарачы о мен деп жамы жұрт ошонду ғана бата берден терекке жолық бұшып теминип сүреп тұрышып бақанға жолық бұшып бақырып атын қушып тағы ошонду қарачы береке тұрған екенін ортаға шығып келгенде ең арты суын кештің деп ең алты белдің аштың деп тағы ошонду қарачы ең атадан қалған сен дұшпан ең асыл болсам жерге үйіме келген қонақты ептеп сыйлап бұлсам деп қабылан мұнас көк жәлшір береке тұрған қоңырға ошонду кезек берді ме тағы ошонду қарачы ердей белген ердей болған қоқаға атаңдың бірі құдыйына береке тұрған қан мұнас ең асамудин самудин найза қолында ошонда ғана күтіп тұрден ең алаукенің қоңырбай шыққан күндей тұтылып ырым қылап ырым қылып бұлтырады күн шығыштан бет алсам батысты көстай ырғытсам береке тұрған мұнасты ушул эле жерден ырғытсам деп ошентип қоңырбай күн шығыш көздей бет алып тағы ошондо карачы күн шығышқа жеткенде тағы ошондо карачы тайчалым жерден қан қан қоңыр астындағы мингени береке тұрған алғара қаражақ бұлдырсың қармай қал үймеридің астындағы алғара ошондо ғана тартып жібер жебедей сызып алғара береке тұрған мұнасқан ошондо жетіп кел деме таң ошондо қарачы өлер жерің су деп та ошондо қарачы көпке өпке ортушы деп береке тұрған қан қоңыр қабылан мұнас көк жалды еменен айзам атырса тағы ошондо көрдің сарала мінген бұл мұнас зың зың етіп келеме қоңырбайдың соққысын қан қоратан қабылан ошонда бычқағына теңеп қолтығынан тай деме тағы ошонду қарачы қолтықтан найза тайғанда береге тұрған мұнастың ордына қоңыр тұр деме ең ырым қылып атакең қайрадан назар сал деме күн шығыш көздей бет алып тай шауым жерден атакең тағы ошонду қарачы береге тұрған қоңырды тағы ұшыл жерден алсам деп тағы ошонду қарачы еме байкесі мындай қағыла еме намысын жеңіп алсам деп те ошондып қарачы қабылан мұнас көк жәлшір ең аспан ашық жер бір көк көк аспандың өзінен ошондо қолдо сұрап тұр деме ең ишенгени бір құдай андан кейін білесің о намыс беріп тұрушы ең ачқиқырық қусүрөн салып ийип мұнасты сүрөгөн жамы жұрт бар мұнас мұнас бақырып мұнасты ұран шақырып асман ашық жер бір көк бұл эмне болуучу жамы жұрттың барысы мұнастап сүрөн салғанда тополоң чуп тоз болып береке тұрған қара жер эми ғана тұрды қозғол азиз манасшы сиздин убактыңыз атакең таң ошонду карачы самудин найза қол қалып береке тұрған қоңырды жебеден мурда жетти ми таң ошондо көрдүңбү береке тұрған қоңырдың алғаш чыккан атакең ошондо коңтур эле сайып кетти рахмат азиз
Bimirza oğlu. Dağı bir yaş Manasçı'da kezek. Nurbek Talantbekov. Nurbek Talantbekov kanağı 20 minuta uaqt berilet. Geçin ay külman azga bulan ay batıda çanga budan anan tayvay turup tavunan geçin ay ulaman azir gütal sarala minir zırgıtıp ay zasallı vırgıtıp Namastın işin kılıptır Er qoğur vay qalçanın Esinden getkiz kılıptır Kalındı tayvarısı Tatalaşıp çurkurrap Anan alaman taratıp burkurrap Baygenin albay kaldık dep Botum sayın sögü zırkırap Büyütkün boydum barısı Arkı terki sol kuldap Geçen ger balvanga gelgende Ermek kıla bergende Joloyda kaldı cığılı vazır kısın qoğur vay Namıstın işin kılal vay Oşanda manazdan gana kaldın utulup Geçe gitsin kıtaydın Çalgı gözü tört bolup İçü güyü bört bolup Tutana düşüp çok bolup Hazır kısın kıtaylık Ey karkıranın boyunda Üç kapkaktın oyunda Ükürçünün boyunda Gıcı gıcı gıcıldap Cerge batpay buların Cerden öngön kurtlay Kumurskası mal bıcıldap Hazır kısın kıtaylık Kalma kökü birgi İşitinin buğzık sana tırgan buluştu en obolu degende geçe baş gününde canağı atayda alıp getteli göksögön yerge getteli argımaktın bayanın ağalın yurtun özünü anıktap durup sananı gelmek günü boldu dep baş baygeni cengenge vermek günü boldu dep carçıları caraytı er gökötü yaşında abatan tok tobu Dostum şaraytı Geçen ramandın hırçulu Hıçkırı bapik kırk mundu Teveteyi çok tuğul Aytar söz çok tuğul Hazır kısım surrasan Carçınlar canlaşıp Canpuvar karraşıp Kimisi kanday boldu dep Aşk kızık bu bugün Avdanlıktan toldu dep Hatay dalgan altı gün Arağa konup jeti gün Hazır kısım surrasan Beri gelmek eki gün Berender mintip bol coştu Day ekçinim barısı Atkiler günün oyloştu Argımak attı sana Asa, esep kıldık baykasa Çoğun defterege yazılgan Baş gününde argınmak Bir minge san tolup tır Kılımdan aratık konup tır Hazır kısım surrasan Türkistan'dın harcağı Geçen ara yolu bugün de aral değil
тушу деп қара деңіз ұшу деп қара деңіз бойыңнан атайдалып келді деп ақ жаратқа құдірет тілекті мінт берді деп кече сүрінгі мықты алсақ деп сүрдік бөсті буданды анықтап барсақ деп ұранды мықтап салсақ деп Қытайдың жұрты жиылып Чабдардың бір құйылып Қырғыздың жұрты чоғылып Төрің маңна кеп салған Айланайын қырық чоро Сөвілдісі 84 Серіп алған қызыл өрт Қашындағы 84 Қарашалған жалын өрт Қамбылердің барысы Қағышмен ұрышқа Даңғылердің барысы Жалпыңында тұрнасың Бекер жатып ендігіп Қай қызматты құласың Азыр қысып жалпыға Бұйрық құла ұғасың Доғыл соғып дүңгірілеп Қабыламан ас бүгінде Жер көш көнсіп дүңгірілеп Өзің көрігін чораға Жашып береге құрғалдаш Жаш күнден өскөт жорого Қату бұйрып күл деме Кенчегісін сұрасаң Атын жолын болды деп Аткелер күннің екі күн Шашкелік жолды болды деп Бешімге жақын кечінде Бешенбі күн кечінде Арғыма қаттар келет деп Женгендерді өзіне Башпай келген артықша Шәнілі вайғы берет деп Кеше тай туяғын құйдырған Ал алтын дүйіні зарғылып Екір көшті марғылып Мен байталды байлатып Кечегісін жайна жаннағы Ат шапқан адам барысы Бұтығой көзін жайнатып Атым мен шықса деп Тілегімді бүгінді Жаратқан еге ұқса деп Азыр қысып білсеніп Кебірлер демденіп Өзің көрігін қалайық Аламанда тұрып-тұр Жарышының айтқан кебіне Ошында жаңшаны мәлі құлаға Түріп тұруй Батырдан бұрып алған соң Кече қақанда қалған жиғаны Қалағаны иманы Бежінде қалған жиғаны Білегенің иманы Адам мұраз қалған бұдағы Саралтыңнан тон кейіп Сарыласынды ат мініп Қыл құйрығын шарт түйіп Ердің кесе бек чайнап Өзің көрген алман бет Бұтадой көзі бек чайнап Қайраттың қаты ішіне Жалы чығып түсіне Азыр қысын ал екен Әр өнері бар екен Кешегісім бүгінде Сарала мініп зырғытып Төрт таяғын мұлғытып Кешегісім ал екен Арғымақ мініп қамшылап Оғызынан оту тамшылап Айбатынан алмаңдың Анша мынша жүні бос Тұрал бастыр қалшыдап Кешегісін жаншыдап Азыр қысын ал екен Арғымақ мініп болжоду Келер күнін ойлоду Алаңғыша бол болды Қытайлардың батыры Қылымды жеңген қапыры Чоқ табылғы жайлаған Чоң қаратын байлаған Чоқ ұша кеткен адамдың Келдесін жұлып жайлаған Кечегісін жанағы Алокенің қоңырбай Орба құрған доңызай Артықша күлік арғымақ Артықша мініп алыптыр Сол ондорды сорындық Кечегісін жанағы Бір жағына келгенде Қалмақтардың ұшаңы Тоқшы кердін бос кердік Қара жалды бұрончу Қатқалаңның сайқалы Қайсы бірін айталы Бір жағына келгенде Қалмақтың жолой балбаны Баш қатасы маңғылдан Басташқанын аңғылған Түп қатасы маңғылған Түрт үшкөнін аңғылған Балбан жаққа келгенде Пілгері қараң жылдырған Кечегісін темірді Таштай қармап сындырған Көргеннің көнін тындырған Өзің көргенер жолой Кечегісін жанағы Ашпудан күлік буданды
чыгамды, хайванда болсо тууганды аныктап сүрөп чыгамды, кечегисин көкөтө көктүсү минтип чыгамды, башпай кесин бүгүндө эч болбосу дегенде ушуң аргынмак менен алам деп, өлбөгөн жерде калам деп, албас болсон байгени чачатакты салам деп, кечегисин жанагы делин байлап ичине, азыркысын эр жолой кары чыгып түзүнө, зары чыгып жүзүнө, эки көзүн карасаң эй ошондун мергенчинин шородой, эй мурдунун таносу ошо казып койгон ородой, эки бетин карасаң беш байбактык зар чыгып, аркы тери күчүн чыгып, этегинен үн чыгып, көргөндүн көнү бөлүнүп, көрүп турган адамдын көнү кетип төгүлүп, эчегисин эри жолой, эй балбандарын шайлады, зуңдуңдарын шайлады, эй жаңжуң менен доотайдын ошондо токтобостон айдады. Алардын кандай таштайнын ар жагындан аргымак коя берген жеринен ошондон гана кабар баштайдын. Кечегисин макула омурткасын оргула, өз айбандан зоргула, кабыргасы какула, каса тулпар акула, кабыланга чакула, эй ошондо карчытында шам күйөт, кара жал кулат кимдики, томугунда шам күйөт, тоолой кулат кимдики, өдө тарта бергенде эликтей билип бүгүлүп, ылдый түшө бергенде эй өрт аяна жүгүрүп, азыркысын ак кула жөө чатк аягы чаткалдай, жүрүп кетсе чатына жүктү төөп аткандай, азыркысын ак кула аркы теркин арыштап, эй намыстын ишин бек болжоп, айванда болсо жарыктык ойлоп чыгып келатат, эрениңдин бүгүндө болжоп чыгып келатат, эл көкөтө бүгүндө көтөрүлгөн көк тусун, аркы терке чыксам деп, эй маназ маназ бакырган уранды ошондон уксам деп, айванда болсо жарыктык үстүндөгү баласы эл кашына жөлөнүп, аркы терке чапкулап кечегисин жанагы артыкча минип алыптыр анын арка жагынан, эр жолойдун ачпулан жаш күнүнөн бул өзү турпан тоодо туулган, эй ачпулдандын атагы 18 000 ааламга ашпаш ашпай угулган, артыгы мал эле эр жолойдун өзүндөй касиеттүү мал эле, азыркысын ачпудан эчен эчен жарышты көрүп келген эмеспи, танай келдин арытып бөлүп келген эмеспи, ара жолдун барысын керип келген эмеспи, асман менен закымдап желип келген эмеспи, анын арка жагынан багыштын аты сур кийик, азыркысын сурасаң эй жаш күнүнөн бул өзү эчен деген таймашты жеңип келген эмеспи, намыс үчүн эл кылч айтпай эңип келген эмеспи, кечеги син жанагы жедигердин барысы артыкта күтүп турат деп, турбагандан эмине аңгеме дүкөн кыл айтып, курбагандан эмине деп ошону бек болдоп, ошо көздө жанагы чатк аягы тарсылдап жүрүп көзүң аркылап, кечегисин жанагы жел тийгенде желбиреп, үстүндөгү баласы катуу шамал болсо жарыктык эч жүрөгүң элжиреп, учуп кетчү немеде асман менен закымдап, ак булутка жакындап, кечегисин жанагы алдындагы буданды калган экен такымдап, азыркысын сурасаң жал куйругу дирилдеп, көрүп турган көгөпчүлүк көнү кетип бириндеп, анын арка жагынан элемандын тоо кара, анын арка жагынан санжыбектин сарала, ажыбайдын карала, ата чилкин жарыктык кечегисин сурасаң үмүтүнүн акчан баш, мына ошонун барысы ата чуркап алыптыр, жалпы барын карасаң саны миңге толуптур, эчен жерден бүгүндө ачабыш кайдан болуптур, азыркысын сурасаң ата айдаган алтымыш аркасын ындыргытып айдап кууп зыргытып, кечегисин жанагы баардын бирден толуктап, кечегисин жанагы артыкча кууп алыптыр, аргымактын барысы асман менен жакындап, кээ бирөөсүн карасаң жер бетинде такымдап, жергөңө өбөк салып калыптыр, арышты кенен алыптыр, аргымак буудан барысы ошондон жанай абай калыштың. Жабогундай зыркырап шамалдан бетер чыркырап, өзүн көргөн көпчүлүк ураңга алып туруптур, кокондун кирген оозунан бери карай келгенде кеңиленин боюнда, үч алматы боюнда кечегисин жанагы калың элдин барысы аргымагын бүгүндө сүрөп чыгып алышты, башпайгени жеңсе деп тилеп чыгып алышты, айланайын жанагы калың элдин аралап жирип чыгып алышты, кечегисин жанагы астан маназ көй кашка айбаты журттан бир
башка. Эй жоңду бай батырдан калган зор дүрбү, касиети мол дүрбү. Эй дүрбүнүн жайын сурасаң, очоктон оттуун кылган, кумурсканы пил кылган. Эй берки тонун ар жагын, аркы тонун бер жагын көргөзүп койчу жагы бар. Эй аргызыгы багы бар, алты кес келген сайы бар. Дүрбү салып карады, намыска туулган ак кула. Азыркысын жанагы ай көлүңө бап кыла. Ар качандан бир качан омурткасын ор кула. Өз айбандан зор кула. Ала тоодой манасты, эй оңоңо өтөн көтөргөн. Кечегисин жанагы ополтодой манасты, коргошундай көтөргөн. Өзүн көргөн ак кула, манасын көрүп турганын анык байкап билиптир. Кечегисин жанагы баштагыдан чамынып, өзүн көргөн ак кула. Эй ошондо жети кетип ачынып, оозунан жарыктык кан аралашак көбүк, аркы терке чачылып, айланайын жанагы аргымактын барысын ортча сүрөп алышты. Муну ошондо жанагы эл коңурбай дайындап, кечегисин кайындап, эй эки зундуң барыптыр. Муну ошондо жанагы аркасынан коңурбай жол тогулуп ак кула, ак кула жолун тосок деп, кечегисин жанагы ач будандын ашырып, эй өзүнүн боюн жашырып, ак куланы тосордо. Муну ошондо жанагы эки зундуң жолунан каршы чыгып алыптыр. Муну ошону көргөндө кечегисин ак кула эти кызып алыптыр. Эки каптал жагы кезинде, эй жыйырмадан эки капталда кырк канатын күйлөдү. Өзүн көргөн ак кула асман менен закымдап, ак булутка жакындап, эки зундуң өзүнөн каттап өтүп алыптыр. Бери карай келгенде, муну ошону көргөндө кабылан манас көйтөрү оң көзүнөн от чыгып, сол көзүнөн чок чыгып, от жазайыл топ чыгып, кары чыгып жүзүнө, зары чыгып өңүнө. Азыркысын эр манас чыңайып атты кылыптыр. Баштагыдан беш бетер чыңайып атты кылыптыр. Азыркысын кабылан карыданып чамынып, өзүн көргөн эр манас коңурбайга жетиптир. Арча торудага камчы салып ийиптир. Эр коңурбай батырдын аркасынан жеткени, карачы чыккан буданга айванда болсо турганга, айланайын жанагы эр коңурбай батырды. Ошо кезде жанагы колуңан алып булдурсун, тарса кулак тундурсун, тил албаган катынды ойдорлоткон булдурсун, тил укпаган балдарды бой бойлоткон булдурсун. Колуңан алып мереди эр коңурбай калчага, төбөгө тартып жибереди. Айланайын жанагы каны кеттиң ачылып, кара жерге чачылып, баштагыдан ашыгып. Муну ошону көргөндө өзүн көргөн Алманбет аркасынан жетиптир. Эр жолойдун ач будан кечегисин жанагы башка салып өтүптүр. Мүдүрүлүп жүгүрүп, ошо буйдал баштап кабырай, баштагыдан түңүлүп. Муну ошондон ач будан мүдүрүлүп турганча аркасынан суру кийик, муну ошондо капырай. Ана ошондон аркадан багыштын атын суру кийик аныктап барыш кериптир. Анын арка жагынан эле мандын тоо кара, бери жагына келгенде анжибектин сал кара, артыкча күлүк көйтөрү. Муну ошонун барысы арыштап чуркап алыптыр. Аны ошону көргөндө өзүн көргөн ак кулаң аркы терки бүгүндө көтөргөн туусун чыгыптыр. Ошондо көкү гана жорото угуптур. Азыркысын жанагы намыстын ишин кыл дешип, кечегисин кытайлык кечегисин ач будан соңунан келип калды деп тилекти кудай бербеди. Азыркысын кыргыздар эт жүрөгү дегдеди. Баш күнүнөн бери карай баатырыңдын ак кула, жарышка көнгөн бап кула. Чын намысты колунан аркы терки кетирбей кечегисин алыптыр. Азыркысын кыргыздын жанган оту күйүп. Муну ошондо кыргыздар баштагыдан артыкча аны ошентип жүрүптүр. Карыпчысын калдайтып кабылан манас түрүптүр. Кечегисин кырып чороо манас манас бакырып, өзүн көргөн куланы он эки чороо кош коштоп, алдын тосуп бош боштоп, аркы теркиң бүгүндө алып чыкты марага. Аябаган уранды салып чыкты марага. Муну ошону көргөндө көзү кетип көр болуп, көңүлүнө арманы ушу бүгүн кытайдын аякпай турган чери болуп. Кечегисин кытайлык өлгөнгө кылып көмдешип, кечегисин барысы жердин бетин тиктешип. Мындай муну ошондо неттик деп, башпай кенин ала албай кайрылып кайда кеттик деп. Кечегисин жанагы бардык байге жагынан намыстын чиркин болжобой, эртеңкинин ойлобой. Азыркысын кытайлык кара каны жаткан каканга, башасы жаткан бакпур
үчін, пшым башамыз чым ачын, мұн ошоның өзінде қайрылып қантып барабыз, қайбетің менен қылчайбай, қай түрді кепті салабыз, түрілірі вендік бе, азыр қысын берілбе, нөмұратқан жетелі, бүт пайгесін алалы, бүт құрғынды салалы, өлбігіндерде тұралы, өзің көрген қырғызға, өрепкі майза сұналы, деп ошонды қытайлық, қайта баштан кеңешіп, ақылларын теңешіп, мұн ошонды қытайлық, жарданышып алышты намысты қолдың бергенге, абытым арданышып қалышты. Аяқтады, берілген 20 минута. Нұрбек, рахмат. Ағайын туғандар, мына ошол 30 манасшының ішінен сорылып шыққан 4 манасшыға өзіңіздер көп алуға атастар. Азыр эми 4-үнчү манасшыбыз Улан Исмаилов. 20 минута. Байгени қолдан алдырып, балекет минтип чалды деп, кечилдің ғаны қоңырбай, жалпығы тай жұртына, жамыз евінем айтат, қатыны туса бұрыттын, қара жалду батырды, қалдайтып туып қойы бұ, атпайғы тайға тыны, намысқан анық жарра бас, жақырды туып қойы бұ, айлан айын мұқтылар, түйіп күбейжін чоң шардан, аттанып мұнда чықтыңар, андан бері келгенде, жарым тону үй еткен, азғана қайғырғыздым, өнерін анық көрдіңір, арға чандан бір қачан, келгенің екен аптаға, толғон екен қарасаң, күрішті намы салдырдың, аны менен бүгінді, аябай азап чалды деп, аны менен тим қалбай, айзадан айла кеттіріп, ай көлім аннас қоңырбай, аңтырас айып алды деп, қалың жұртын алдында, қалдайып жатып қалдым деп, андан айла кеттіптір, алысқа чапқан күлігің, азырмында жеттіптір, манастың атың аққұла, жайынап жатқан күлікті, азыр алдып салыптыр, алдыға чығып алтиіп, қалдайған туыны жығыптыр, намысты қолғын алыптыр, аны менен бүгінді, ақ қалпақ ту қырғыз жұрт, адыраңдап мақтанып, айла тодойдардайып, көп қалды көрдің бі, көңкі ғыттай баласы, чөгіп қалды көрдің бі, айланың анық кеттірді, атайын келіп бейжінден, албай байге құр қалдық, ұшу кезде байқасам, ұлығы тай көп жұртын, намысын алып қойды деп, айланы қандай қылабыз, амалды қандай қылабыз, деп ошонды жаннағы, кечілдің қаны қоң түрі, келверсиген чоң түрі, қылымдан артық зор түрі, айза керді нықтысы, аддан затты нықтысы, қылы сұрсағын аған, арға чандан бір қачан, батырларын сыннаған, аван қоңыр момин тип, барқылдап тұрып қалғанда, көчө қошой аван балбандан, жығылып қалып жер құчап, арманда қалған чоң жолой, ошо тұрып кеу айтат, ой қоңыр бай деу айтат, арбын қыттай көп жұртым, атасы қоңыр сенде де, арға чандан бір қачан, ерчіп жүргі менде де, башыңдан ақыл бар болсо,
айта салчы сен деди. Айткан тилге кирейин, ажалда болсоң аянбай, азрат карвиштиң ийейин. Деу ошондой дегенде, автан коңур барылдап, ошо кездеги айтат, үлөштүрүп мал бербей, үйүштөн момтип алды деп, байгенин барын буурут, өзү тартып алды деп, кайрылып туруп каканга, канткенде түрү барабыз, айланайын кытайлык, ажал бол жаткан көп кытай, байгенге канна деп сурап. Алдыңан чыкса чубалап, соғат, соғат, соғат деп, соңның ғытай балласы. Алдыңан чығып тұрғанда, албай келдім момин деп, алдырып идім бұрытқа, деп ошонды қалайық. Қантип кевін айталы, сұраса бербес жылқыға, суық қолды саллалы, өзі бербес малдарын, өздөкү айда валлалы, карап туруп неттели, арман кыргыз мал экен, ошол кыргыз ичинде өлүп калган үч жылы, өтөнгө көкөтөй деген чал экен, көкөтөйдүн жылкысы, эки кеген чоң капка, батпай турган чак экен, эңшери айда валлалы, энчүлү кыттай журтуна, алдык байге мына деп, азыр айда барралы, жылкысын тие качалы, эрдиги болсо көрөлү, аркабыздан бул кыргыз, аңылдап куусаң ошондо, өпкө жарып баш кесип, өлүш кылып кетели, кара жер беттин кан кылып, кагыш кылып кетели, адамда жок чабышып, салыш кылып кетели, аз гана кайгыргыздын санычын сурап көрөлү, оюн эмес таланы, чаңгылалы батырлар, ушу турган кыргызды, чын урушта моминтеп, сынашалы деп турам, алла бара кунайза, сындыралы деп турам, алыш уруш чабышта, атпай кыргыз эрлерин, тындыралы деп турам, байгениң минтип алдырып, байкуш болуп кайгырып, Бейжинге басып барганча, белден урус саллалы, белде жаткан жылкысын, эңшери айда валлалы, деу ошондо жанагы, абаң жолу моминтеп, коңур менен кеңешип, мун ошондо кытайлар, мөдү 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 деп, мөдүлөп уран салыптыр, ат сүрөгү маннасын, күнчүлүк артта калганда, аны билип алыптыр, кайрылып маннас келгенче, кара жылкы дулдулду капшырып айдап кетели, теке сашып жылдызга, так ошондо жетели, деп ошондо кытайлык, өнөр кылып көрмөккө, ажал жетсең өлмөккө, атпай кыргыз жанагы, айдап жылкы барысын, так ошондо бөлмөккө, кеңешип кытай алыптыр, керүүгө чыккан тал экен, кечилдиктин каны экен, кыяга чыккан тал эле, кытайлыктын каны эле, эр коңур бай ошондо, добул басын какканда, алтымыш урусаң кытай, арт артынан жабылып атаган атты көңгүр, адырда жаткан жылкыга айкырып жүрүп калды эле. Кара жер бети чаң болду, карап турган кыргызың, кадимкидей таң болду, айдагандан ошондо, алдындагы көп жылкы, кара жер беттин чаң кылып, капчыга ичин аралап, жылдызды беттеп калды эле, мун ошону көргөндө, өткүр абаң эр кошой, калың кыргыз калкына, мун ошондо жалпыга, айланайын батырлар, ат сүрөйм деп маннасың, кеткен экен алыска, арасы алты күн экен, бери болсо бир күндүк, жолдо калган өңдөн өт, ой алдырып ийсек бекер деп. Ай көлүң мында келген соң, абакен баш болуп турушунда алдырып ийдиң бекен деп. Башыңа сурак салбайбы, атпай кыргыз баласын, ай көлүң кырып салбайбы, каңгайлар найза булаптыр, айдап жылкы чулаптыр, артынан жете баралык, ажыратып калалык, жайнап жаткан жылкыны, айда тибип нетели, деп ошондо жанагы, катагандын кан кошой, кайра түгүштүү жан экен, токсон таяп момундай, барып калган чак экен, остундагы кератка, камчы салып камынып, кошойло уран салыптыр, анын арка жагынан, эштектердин жамгырчы, ада жөнөп калыптыр, мунун арка
ajalından egiz karan at baylagan eki kemin jaylagan ey butkandın nerirbi namıstıgan tiyip beremdi ajal jetip gün bütsü ara joldo ölümdi jazıp koyso jaratkan tag oşono görümdi ada jönüp kaldı deyt anın arka ajagın ağış menen begişi buda jönüp kaldı deyt o şo kezde berege түнөгү калган бейжинде түптү журттан эселе өзүн көргөн алакең алакең атка минипти ай көлүмүндө жок болсо айдап чылкы барысын кытай бөлдү дедирбей кыйратып жолун тозоюн ушу сапар тигөңгүр кыйындардан озоюн кайын сынган кытайга бир сынакты салайын айза сынып кеткенче айкырыбыруу салышып жылқыны ажыратып қаламын қайдасың менің чоро деп айланайын қырық жолы алыста қалған манастың қайрылып мұнда келгенше қампайып жата бергенше байқырып ұрыс салалы қара мылқы көп малды ажыратып қалалы ант песек бүлік болбайбы деп ошондоң ала кең ай тигендей сарала сарала санға бір салып манаста бата үн салып атқа мініп алды дейді айдалып кеткен жылқынын артынан жөнеп қалды дейді жылдыздын ар жақ бетінде құндыз деген қуғаптал ошол жерге барғанда құлбай беттін солбай қал кечилдиктің қоң төрі қылымдан артық чоң төрі артын салып қараса ошо кезде жанағы алакең келе жатып тұр аны көріп алғанда қатынша қачып нетейін эч болбосо түгүңгүр качкын кылды бүгүндө арага сое кетейин деп ошондо коң төрү алгарата узун бурду дейт алачыктай чоң төрү аянбастан ошондо көөдөн тозуп турду дейт э көк жал сынган алаке жекелүү жерди чаң кылып бир беттешип өтөлү айзаларды сындырып бир урушту салалы өлбөгөн жерден калалы бактылуу бүткөн айзакер ушул жерде түгөңгүр мөөрөгө жандың алалы канжыгага баш байлап кайтпай кантип коем деп мына ошондо коң төрү алтымыш кулаа сырын айза эми колгоң ал деле ошо кездең алакең ар качандан бир качан жоо дегенде сүйүнгөн эмиңди көрсө качпаган билгендей кызмат баштаган өзүн көргөн алоке муну ошондо түгөңгүр атына мине калды дейт муну ошондоң алакең жартындагы кырк чоро алакан жазып кол жайып бата тарта салды дейт кум кайрактуу талаада эр коңурбай алакең жекелеше калды дейт жебеден мурун жетишип экеренди карасаң бет келгенде бир бирин жан чамыштап кетишип атаңдын көрүйдүн үйү ал күнүң антип турушту айбат эмей немекен карандарды карасаң алтымыш найза сындырды ошондо да кебилбей чекеден тери чыкпастан чын кайратын салышып эр алман бет коңурбай беттешкен жерден ошондо ара жер кара чаң болду бир жагына караса кайнаган кытай калк болду бир жагына караса абан кошой баштаган кара чепкен ак калпак касиеттүү кыргыздын калкы карап туруптур атаңдын көрүү жанагы майдандагың экерен аянышпай бирине найзаны катуу урушуп маңдай тике турушуп өлбөгөн жерден калышты өткүрө найза салышты найза сынып болгондо атаңдын көрүүдүн үйү кындан кылыч алышып кыйкырып келип салышып кылычтан айла кеткенде белден балтаң алышып белен турган эрендер чокуну көздөп салышып чокуга балта чабылса чогол эмес эрендер ошондо үйдөй болгон чоң калкан чокусуна жабышып болотко болот тийгенде кара жалын от чыгып атаңдын көрүүдүн үйү кан тер экен алманбет деп ошондо жанагы атпай кыргыздан чыгып бир жагынан караса кылым кытай көп журту алар бекен ушу деп же болбосо түгөңгүр качып кеткен бир кулга алдырып ийип ушунда арманда бүгүн чын эле калар бекен ушу деп коңурбай менен алаңдын сүрөп карап тур деле сүрөлемей эмине өзүн көргөн балбандар балтадан айла кетишти
атаңдың өрдіні, о, шондоғың әрендір, белден құрын чәчішті, білек сұнып қол түріп, о, шондоң одарша кетіштің ой. Өйін кезер қара чон тоштай, әрендерді қарасаң, қармаған жерден қан шығып, астындағы тұлпарлар туяқ тиген жерінен, орғы қара чан шығып, үстіндегі өңерендер әрді жайна чөштешіп, атаңның көрудің үйе алшалвай тұрдылы, біріне бірің ошынды бұл күші жетпей берендер, чон үстінді моментіп, үстіндегі өңерендер алшалвай тұрғанда, күйгім күрі күн қайта, аван қошойге байта, ой қалайық деп айтып, ажыратып қойолы, бүгін түнімінда саялы, түнді тұншта балалы, әртең таңы болғынды, әкерендейін ұшындай, алып келіп майданға, қайра бүгін салалы, айдаған жылқы ғытай деп, айыбымында бойында, атайын келіп ашыма, шырды салдың башыма, қазан аяқ дегенде, талайт деген немінне, қаңғыратып қырғызды, савайт деген немінне, ажыратып болып тұр, а күні екі ел. Ошың айдыңды ғана талағаңа, тағы шонды қонып тұруй. Әртесі таңың атқанда, чымырап жылдыз батқанда, чегірткен үні чарып құрап, тоштырғой үні өзір құрап, суының үстін ошынды, қыбыладан соққын жел, қадымкідей толқын қылып тұрғанда, туыны қайра тігішті. Құпарған көп қырғыз ұрышқа қайра келішті. Ошо күн күн ұрышта әрлердің қанша қырылды, аябаған ұрғынды, салышышты тұрышты, өлбеген жерден қалышты, атанған аз қырғыз деп, айқырып ұрыс салышты. Ұрыша тұрсын екі жұрт, ең алыста қалған манастан, ақырынға бар баштайлы. Үш қапқаның ойында, қарқыраның бойында, алды күлік атым деп, байгеден менің жат болбайым, деп ошынды манасын, араға қонып қалып тұр, ертеңкі болған таңында, айыл үсті белеге, чоң қарқыра жайлығы, әмі жете барып тұр, барған жерде қараса, кереге ұғын қиратып, келін қызын ұйлатып, қыл қиырықты жылқынын, қырқ мінген айдап кетіп тұр, түпкі ғытай жетіп тұр, айдаған екен малды деп, қазған екен норымды, қайнатқан екен шорымды, қазайым бұла ұшуға, деп ұшынды соныңды, антип манас қабылан, айман бозатқа мінділі, қытай кеткен жол жаққа, емі жаңы кірділі, қапчалдың қара түрінді, қан шуақтай батыры, алдынан шыға қалып тұр, көріп тұрса түгенгір, чоп құтынан тантық жоқ, төбесінде түгенгір, алтымыш балта бір тиіп, жарылмаған төбе жоқ, о, шонды чуақ деп айтат, ой, батырым деп айтат, ойрондығы тай салды деп, оң боғындой қызықты, мұны шонды салды деп, құдай бетін салбай қал, құрып қалған байгенін, бірін қытай ұшында, албай мінтеп қалды деп, анысы менен құрсыншы, адырдағы көп жылқы, атпай қырғыз жылқысын, айдап алып қашты деп, аван қошой бария, қол бастаған ал болды, арқасынан сабалып, барған қырғыз барысы, қатуын ұрыс салдық деп, қапчығай бетін чаңғылдық, өлбеген жерден қалдық деп, көптің іші құрысын, көптік ұғытай салды деп, тоғыз бөрі бір қойды, таласа тарпын қойобы, тоқсон ғытай бір қырғыз, саваса жаның қойобы, көптіп кетіп қалды деп, ажыра талбай жылқыны, арманда башым қалды деп, тобына кіріп барғамын, төгілген жерде манасым, тоқсонынжыға сайғамын, жалғыздың іші құрысын, жалғыз емейін әтейін, жапырғыз баласы, аздың іші құрысын, ажыра талбай қалдым деп, антип сөзін салғанда, арыстан тұрып кеп айтат, атаңның көрудің үйі, атайын келіп үйімі, салған екен қызықты, артық тай аман бұ, аман бұл собы башым, атайын тұрып бейжінде, алты сапар бұзбасам, түпкі бейжін шарына, атаңдан қалған көк туыны, алып барып сайбасам, қырық мың жылқы құрысын, ошо тұрған қытайдан, қырық мың қызын албасам, қызыққа мінтіп салбасам, алтынын артып алайын, ата көді қытайдан, әзелкеге кейім алайын, қиынсынған қытайдың,
Tök yüresögü çüngörüyün. Kara duru beline, kandı sulay tögörmün. Çoğun beycindü şarına, altı kapka çoğun kanat. Ağırgın alıp tigermin, hoş oturgan gıtaydı. Aman bolso bulbaşım, takışında bilermin. Beri bolso beş yılı, arı bolso altı yıl. Hoş oturgan gıtaydın, at çırdaş albay cürgömün. Baştağın eken kızıktı, emi ben çiğip berem sızıktı. Aşkan eken çevine, de görsötümün kızıktı. De hoşundu manasın, ey gebelbesten burulbay. Gökcal eken gördün gü. Kayratına alıp kara çepken akırpız. Hoş oturgan kırgızdı. Emi kuvattap sürüp alıptır. Atpay kırgız var bolso. Atadın kurgan tügöngür. Alatobik yol eken. Ey çalbaygan tep koyumdu. Beycin sındı jurtuna. Atandan kalgan mal üçün. Atpay kırgız balası var baygan agan tep koyumdu. Hoş onduğa bulanman azki koydu. Ayağına çıktı. Ulan İsmailov!